Баршаңызға сәлем. Бүгін бізде нан палау тағамы өте оңай және дәмді болып піседі. Үйде тұрған ескірген немесе қатқан нанмен жасауға болады, тек көгерген нан жарамайды. Видеода көрсетілгендей етімізді және сәбізімізді, пиязымызды осылай ұсақтап турап аламыз. Картопымызды да қатты майда қылмай, қатты ірі қылмай, орташа көлемде осылай турап аламыз. Және осындай қатқан не болмаса ескіріп бастаған нандарымызды картоптың көлемімен бірдей қылып ұсақтап турап аламыз. Қызып тұрған қазанымызға май құямыз. Майымыз қызған соң етімізді қызарғанша қуырып бастаймыз. Қызарып қуырылып бастаған етімізге пиязымызды қосып, пиязымыз қызарғанша оны да қуырып аламыз. Етіміз бен пиязымыз қызарып қуырылып болған соң үстіне сәбізімізді салып, сәбізімізді де қуырып аламыз. Қалауларыңыз бойынша томат қоссаңыздар да болады. Қуырылып жатқан көкөністерімізге енді картопымызды қосып қызарғанша қуырамыз. Картопымызды қызарғанша қуырып, баяу отқа бетін жауып қойып қоямыз. Қалауларыңыз бойынша дәмдеуіш және татымына қарай тұз қосамыз. Осылай қуырылып жатқан картопымыздың үстіне ұсақтап туралған нанымызды қосып, дайын болғанша баяу отта пісіреміз. Видео рецепт ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіз. Сіздерге ас болсын.